Бүгінгі әңгімеміз құнан қыпшақ, не болмаса құлан қыпшақ туралы. Оны бастар бұрын мен айтар едім. Қазақтың тарихы, қыпшақтың тарихы бәрі бір араласып жатыр. Қыпшақ деген этнос бұл көп халықтарға олардың тарихына, мәдениетіне көп үлес қосты. Сондықтан да қазақтың тілі, әйтпесе қыпшақтың тілі, бұл халықаралық тілге шейін көтерілді деңгейіне. Бұл 9-10, 11-12 ғасырда кезі. Ол кезінде Алтай мен Дунайдың арасында халықтардың бәрі де өздерін қыпшақ деп есептеді. Бұл жердің бәрі де дешті қыпшақ деп аталды. Шетелден келген саудагерлер, әсіресе мынау Италиядан, Венециядан, олардың барлығы да қыпшақтың тілін білу керек болды. Өйткені жергілікті адамдардың бәрі де тек қана қыпшақтың тілінде сөйлейді. Оның ішінде орыстар да, византиялықтар да, шығыс Европаның адамдары бәрі де сол тілді білді, қарым қатынас солай болып тұрды. Ал енді мына қыпшақтар шығыс Европаға, мынау Кавказдың солтүстігіне сол кезінде қалай кетті дейтін болсақ, бұл историяда біз үңіліп қарайтын болсақ, үш толқынмен келген. Бірінші толқын бұл Мөденің уақыты. Мөде бұл ғұндардың қағаны, Айтелдің алдында болған, одан кейін Айтелі. Егер бұл екі сондай бір толқынмен келді, оны есептейтін болсақ, онда біздің бабаларымыз Батыс Европаға, Шығыс Европаға біздің заманымыздан бұрын 2-3 ғасыр бұрын келді деп айтуға болады. Екінші толқын Еділдің уақыты, бұл 4-5 ғасыр. Ал 3-ші толқын бұл 9 ғасыр. Сол көшті бастаған Қыпшақтың сол кезіндегі ханы деп айтамыз ба, қағаны деп айтамыз ба, бұл Құлан Қыпшақ, әйтпесе Құнан Қыпшақ. Бұлардың шыққан жері, бұлардың бірінші тұрған жері Моңғолияның солтүстік жағындағы Мандаган таулары. Бұл біз білетініміз Қытайдың қолжазбалары, Юаньшидің қолжазбаларынан білеміз. Онда олар Құбылай ханның жанында жүрген оның қолбасшы Тутық өте белгілі. Соның мынау несін биографиясын жазған Қытайда Юаньшиді. Сонда оның ата тегін тексеріп келген уақытында сонда жазылған мұның арғы атасы Құнан Қыпшақ. Бұлардың шыққан жері Ұлыс Қыпшақ деп аталды. Бұлардың тұрған жері солтүстік Моңғолиядағы Андаган таулары деп. 9-ші ғасырда бұлардың жағдайлары кені ауырлау болып, өйткені Қытайлар қысым жасай бастады. Сол кезінде бұлар шығысқа қарай кең далаға көшуге мәжбүр болады. Енді бұлардың бірінші келген жері қазіргі Қазақстанның территориясы, бұл Дешті Қыпшақ. Одан өтіп барып Жайық пен Еділді өтіп, бұлар сол қазіргі Кубан өзенінің бойына келіп қоныстанады. Ол кезінде ол жерде толып жатқан халықтар тұрды. Балғарлар, кумандар, астар, басқа да көп печенеге дейді. Бірақ олардың бәрі де қыпшақтармен туыс халықтар, тілдері де барлық жағынан да олардың жақындығы өте сондай, өте жақын. Бұлар бір халық деп өздерін есептеген. Сондықтан оларға онша қиын болған жоқ. Келгеннен кейін соларды орналасып, олар өмір сүре бастады. Ал енді ол кісілер мынау шығыста
тұрған уақытында ол кісілердің жеріне бірінші барып көрген арабтың тарихшысы, саяхатшысы, бұл Қыпшақтың ұлысы сол шығыста тұрған уақытында андаған тауларында бірінші соларға барып кездесіп, солардың тұрмыстарын көрген арабтың тарихшы, саяхатшы Бахр аль-Мутави. Ол сол өзінде Қыпшақтардың тұрған жерінде болған, сөйлескен, тұрмыстарын көрген, солар туралы жазған, сонда солардың соның қол жазбасынан қалған көп заттар бар. Ал енді мынау Қыпшақтардың жағын мен айтып кеттім, үш толқынмен батысқа келді. Бұл бірінші бастаған Моде, екінші Еділ патша, үшінші Құлан Қыпшақ, или Құнан Қыпшақ айтуға болады. Қыпшақ деген сөз бірінші рет мынау Монғолиядың территориясында болған бірінші, екінші қағанаттардың басына қойылған тастарда жазылған. Онда мынау екінші қағанның уақытында бұл өзінде күлтегін, тонып үйіктейді. Сол кісілердің уақытында мынау ұйғырлардың сатқыншылығын байланысты түріктер көп қиын жағдайға түседі. Түріктің екінші қағанаты құлайды. Одан кейін барып күллі биліктің бәрі ұйғырларға тиеді. Соның қағанның басына қойылған таста былай деп жазылған. Ұйғырдың қаны или қағаны Мойыншордың басына қойылған таста былай деп жазылған. Бізді Қыпшақтар 500 жыл бұрыннан бастап басқарды дейді. Егер Мойыншор или ұйғырлар сол кезінде қаған боп қандық құрған уақытында бұл 8-ші ғасыр, сонда Қыпшақтар 3-ші ғасырдан бастап оларды басқарды. Оларды ғана емес басқа халықтарды сол кезінде тұрған мынау шығыс жақ ол кезінде түріктердің мысалы шығыс қағаны деді, батыс қағаны деді, сол кезінде бұл 3-ші ғасыр болып есептеледі. Ал енді сондай Қыпшақтар туралы басқа да көп тастарда жазылған, оны мынау Қаржаубай Сартқожа сол көп уақыт Монғолияда өмір сүрген өзі ғалым қазір, Кляш Дорни орыстың ғалымы, олар да жазған, олар да сол тапқан жаңағындай балбалдарды жазылған сөздерді дәлелге келтіреді. Жасасын Қыпшақтың жоғарғы құдайы деп айтуға болады. Көк жал қасқыр. Қыпшақтардың енді сол кезінде сыйынған деп айтуға болады. Сол кезіндегі өздерінің тотемі или табынатын құдайының біреуі Тәңір, одан кейінгі көк жал қасқыр. Бұл олардың жалауында да барлық жерде сол кездеседі. Одан кейін екінші айтатын нәрсе, мысалы 7-ші ғасырдың 7-ші ғасырға шейін Қыпшақтар сол мынау неде тұрды десек, шығыс Қыпшақтар, шығыс түріктер Монғолияда, олар жағында шығысқа қарай, олар сол 7-ші ғасырға шейін сол жақта тұрып, содан кейін барып қозғала бастады. Ең үлкен қозғалыс, мен айтып кеттім, 9-ші ғасырда мұны бастаған Құнан Қыпшақ деп, мысалы Құлан Қыпшақ деп айтуға болады. Бұлар бірінші Қазақстанның солтүстік облыстары қазіргі Дешті Қыпшақ деп, мысалы Сары Ұлыдала, Сары Жайлау. Осылардың бәрін түгел әуелі толтырды, содан кейін барып Жайықтан Еділден өтіп Дон ары қарай кете берді. Ол кезінде Қыпшақтар 92 баулы Қыпшақ деп аталған. Біздің аналарымыз, аталарымыз айтып отыратын Қыпшақтар 92 баулы Қыпшақ деп. Мен көп уақытқа шейін білмей жүрдім, оған қандай халықтар келеді, қандай мысалы ұлттар келеді, ұлыстар рулар келеді деп.
енді қазір мен мынау тарихты оқып отырған уақытымда 92 баулы қыпшақ, бұған көп халықтардың, ұлттардың келетініне мен көзім жетті. Мұнда өзбек те, қырғыз да, қарақалпақ та, ноғай да, күмік, қарашай, балқар, венгр, орыстардың даже кейбір ұрғылары, барлығы, Әзербайжан мысалы, солардың барлығы өздерін қыпшақты өз есептеген уақытында, солардың барлық ұрғылары сол қыпшаққа кіреді. Енді біз мынау қыпшақ пен қыпшақ руын шастырмауымыз керек. Қыпшақ руы ол жай ғана рудың деңгейінде, ал қыпшақ деген ол етнос, бұл халық. Мынау Олжас Сүлейменов айтады өзінің Азия деген кітабында. Егер Шыңғыс ханның шабуылы болмаған уақытында қыпшақтар ұлт ретінде қалыптасатын еді дейді. Ал егер шынында да сондай бір ұлт ретінде жаңағы деңгейге көтеріліп қалыптасатын болған уақытында, онда Алтай мен Дунайдың екі ортасындағы, өздеріңіз байқаңыздар, қаншама үлкен территорияда тұрған халықтардың барлығы да өздерін қыпшақпыз деп есеп, қыпшақ деген ұлт пайда болар еді. Ну, өкінішке орай Шыңғыс ханның шабуылынан кейін бұл жердің бәрі де тарады. Қыпшақтар әрбір халықтың несіне ішіне кіріп кетті составына. Қазір қыпшақтар мысалы қазақтардың ішінде де бар, өзбекте де бар, қырғызда да бар, солтүстік Кавказ, орыс, шығыс Европа бәріне де сол тарап кетті. Енді Құнан қыпшаққа келетін болсақ, ол кісі жаңа айтым 9-шы ғасырда келіп солтүстік Кавказдың бойындағы Кубан өзенінің бойына келіп орналасты. Бұл өзен әуелі Құнан деп аталды, одан кейін Кубан деп аталды, одан кейін Кубан деп аталды. Біздің бабамыз Құлан қыпшақ, не болмаса Құнан қыпшақ, анау шығыста туып, шығыста біздің бабамыз Құнан қыпшақ деп болмаса Құлан қыпшақ, анау алыстағы шығыстағы Андаган тауларында туып, Кубанға келіп қайтыс болады. Одан тараған ұрпақтар қазірге шейін сол Кубанда тұрып жатыр, олар енді ноғайлар. Біздің бабамыз жаңағы Құнан қыпшақтан тараған көп хандарды айтуға болады. Сары хан, Арты хан, Қанчак, Юрий Қанчак, Көбек, Көтян. Енді барлық көп хандардың артынан туған ұрпақтары көп елдің тарихында, мәдениетінде іздер қалдырды. Оларды біз қазір орыстардың қолжазбаларынан табамыз, Грузияның, Арменияның қалған қолжазбаларын табамыз, Византияның сол кезінде жазылған қолжазбалардан. Енді бірінші олардың тарихы басталды шығыста, айтып кеттім, ол кезінде Қытайдың қолжазбалары Юаньши ол кезінде мынау Құбылай ханның уақытында солардың тарихын бастаған қолжазбалар.